теңге салынған қаржы. Жүйесі келісіліп, сәтімен болса, көп замай өз табысын да бере бастайды. Тек бұл жерде адами факторларды да есепке алу керек ау. Үшқыр білімді игергендер баршылық. Олармен қоса түпкі мақсатына көзі жетпегендер де бар. Қалай болғанда да, бүгінгі шақ үлкеніне де кішісіне де тең мүмкіндік беріп отыр. Сәлематсыздар ма? Біз болашақ бағдарламасы ұсынған жаңа бағыттар туралы сөз өтпекпіз. Болашақ бағдарламасының қабылданғанына да келер жылы ширек ғасыр болады. Ертеңге деген үкілеген үміттің шағы болды. Мыңдаған жас бөтен елдің мәдениетімен танысып, білімін шыңдап келді. Толықты, тайсалмай талпынды. Уақыттың талабына сай президент стипендиясы әр кезеңде өзгеріп түрленіп отырды. Кезекті жаңару маусымына да тап келген сияқты. Биыл жылдан бастап біздің орталыққа жаңа мүлдем жаңа функциялар беріліп жатыр. Білім саласында 150-ден астам халықаралық шарт бар. Осы халықаралық шарттардың 20-ға жуығы студенттермен баламалы алмасуды, одан бөлек бір жақты білім стипендиялар ұсыну міндеттерін қарастырады. Бүгінгі таңда осы білім саласындағы халықаралық шарттар негізінде 300-ге жуық азамат жыл сайын шетелге оқуға жолданып келді. Биыл жылдан бастап бізге білім және ғылым министрлігі өткен тапсырма қойып отыр. 300 баланың санын 1000-ға дейін жеткізу және жуық жылдары осы 1000 бала санын 10000 бала санына дейін жеткізу тапсырмасын беріп отыр. Жақсы білімнен кім қашады? Шетелде оқып келгендердің дені өмірде өз орнын тауып, жақсы қызметке орналасып жатқанын көреміз. Өзгелерді де маған неге осылай болмасқа деп итермелейтін күш осы болса керек. Тек өзге елге шығып білім алу үшін қыруар қаржының да қажет екенін түсінеміз. Тек қана болашақ бағдарламасының шегінде немесе халықаралық шарт шегінде емес, одан бөлек мысалы оқу білімді мүлдем тегін беретін елдерге жолдау мүмкіндігін біз қазір қарастырып жатырмыз. Мысалы Германияда оқу мүлдем тегін. Францияда да дәл солайша. Мысалы жуырда Францияның елшісімен кездескен кезде біздің министр жыл сайын Франция елінің 300 мыңға жуық азаматтарды оқуға қабылдауға мүлдем тегін негізде қабылдауға дайын екендігі туралы білдірді. Сондықтан қазіргі таңда шетелде оқу алудың, білім алудың мүмкіндігі өте көп. Ақысыз оқытатын елдер саны өте көп. Одан бөлек қол жетімді бағамен оқытатын елдердің саны өте көп. Болашақ бағдарламалар орталығының басшылығы ел азаматтарына халықаралық келісім шарт бойынша, яғни тегін білім алу жолдарын кеңейтпек. Нақты сандарға зер салайық. Бұл салада Қазақстанмен уағдаластық принципімен жұмыс істейтін негізгі әріптес 10 мемлекет бар екен. Кеңестік түсініктің жұрнақтары дерсіз, ресейлік жоғарғы оқу орындары біз үшін бұрыннан бағалы. Беларусь, Украина, Тәжікстан мен Қырғызстандық оқу орындарын білеміз, ал қытайлық білім шаңырақтары біз үшін таңсық дүние. Қос ел арасында дипломатиялық қатынас нығайған тұстан бастап отандық студенттер Қытай, Вьетнам сияқты елдерді танып, тілін бағындыра бастады. Бүгінгі таңда мысалы Мажарстан елімен былтырғы жылы 45 орын берілген болатын, мысалы биылғы жылы 200 орын берілді. Одан бөлек Қытай мемлекеті 100 орын берген болып кетсе, енді биылдан бастап біз Қытай тарапымен 200-ге дейін көтеру бойынша келісім шартқа қол қойдық. Чехия елімен 5-ден 200-ге көтеру бойынша көп ірі жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Одан бөлек өзіміздің көрші елдермен де өзіміздің білім саласында қарым қатынастарды нығайту мақсатында Ресей мемлекетімен де олардың жоғары оқу орындарымен тікелей қарым қатынас жасап, өңірдегі кадрларға деген тапшылықты мәселесін жою мақсатында біз шетелдерден осы көршілес елдерден жоғары оқу орындарын өздерінің гранттарымен осында келіп тестілеу, одан бөлек стипендия беру шаралары бойынша жұмыстарды жасап жатырмыз. Аңғарсаңыздар, тегін білім алуға болар елдердің қатарында соңғы жылы Венгрия мен Чехияның салмағы елеулі. Бұл да әріптестіктің жарқын көрінісі болар, орталық шығыс Еуропа елдері Қазақстанмен тығыз қатынас орнатуға ниетті. Сол кезде біз жаңағыдай білім министрлігінің сайтынан осы Венгрияға Қазақстаннан бірнеше докторанттар, магистранттар және бакалавр студенттерін жібереміз деген хабарлама оқыдым. Осы хабарлама бойынша құжаттарды тапсырдым. Қазақстанда іріктеу тобына өттім, кейінірек Венгриядағы іріктеу тобынан да өтіп, міне осы стипендияға іліктім.
Айгүл Мейманова Мажарстанға кетіп бара жатыр. Ауыл шаруашылық мамандығы бойынша бакалавр дәрежесін Түркияда. Магистратураны Қостанайлық жоғарғы оқу орнында қорғаған жас маман докторлық жұмысын Венгрияда атқармақ. Таңдаған тақырыбы ауыл шаруашылық саласында жаңа инфокоммуникациялық технологияларды қолдану. Осы тақырыппен тақырыпқа байланысты Венгрияның Мишкольц университеті өте жақсы айналысады екен. Және осы айналысқан сәтте олардың ең басты талаптары мен белгілі бір осы салада жұмыстарым болу керек. Яғни ол мақалаларым белгілі бір жұмыстар тізімі. Сол жұмыстар тізімі бойынша, мақалалар бойынша мені олар қабылдады. Тек то мемлекеттік стипендияға ие болғандар түбегейлі оқу ақысынан босатылады. Қазір білім бағасы арзан еместігін білесіздер. Сондықтан бұл үлкен көмек деп білеміз. Оның сыртында студент әжептәуір қаламақы алып отыр. Және жатақханадан орын беріледі. Егер де білім алушы қандай да бір себептермен пәтер жалдап тұрамын деп қаласа, онда ол үшін де белгілі сомада қаражат беріліп тұрады. Бұған қоса мемлекетаралық келісіммен келген шетелдік студент әлеуметтік сақтандыру бағдарламасына ілігеді екен. Оған сәйкесінше медициналық сақтандыру енеді. Аңғарсаңыз, бәрі тегін. Бұған дейін мажарлық үкімет біздің студенттер үшін 45 грант беріп келсе, биыл оның санын 200-ге жеткізді. Оның да бір себебі бар болар. Казахстанские студенты. Венгр мемлекеті Қазақстанның жастардың келгенін құп көреді. Өткені олар қос ел арасында көпір істетті. Аралас құраластығымызды жақындастыра түседі. Студенттің қалауына қарай білім ағылшынша да венгр тілінде де беріледі. Егер венгр тілінде оқимын деп шешім қабылдаса, онда тілдік курсқа қосымша тағы бір жыл жүреді. Мажарлар түпкі бабаларының мекені ежелгі дешті қыпшақ жері екен жасырған емес. Сол себепті де қазақтарға ерекше ілтипатпен қараймыз деді елші. Дипломатиялық қатынас осыдан 25 жыл бұрын орнаса, енді мәдени рухани байланысты жаңғыртпақ ниетте. Ең басты айырмашылығы, мысалы, болашақта ең бірінші кепілдік салу керек. Белгілі бір мүлікті үй болсын, жер болсын. Біздің араларымызда жаңағыдай көптеген білімді армандайтын, шетелде оқуды армандайтын жастарымыздың бәрінде ешқандай да артық жаңағыдай мүлігі жоқ деп ойлаймын. Халықаралық венгерлік стипендиясы олар үшін үлкен плюс болып табылады деп ойлаймын. Тарихында 16 Нобель лауреатын шығарған Венгрияда қазір шетелдік 5000-ға жуық жас тәлім алып жатыр екен. Олардың 200-дейі Қазақстаннан түрлі курстарда оқиды. Дені техникалық, инженерлік мамандықтарда. Заңмен экономиканы меңгеріп жатқандар да бар. Шетелдік білімді игеру бір бөлек, ендігіде отандық оқу шаңырақтары сырттан студенттерді тарту керек. Жоғары білім саласының экспорттық потенциалын көтеру барысында май айының 16 мен 24-ші жұлдыздар арасында біз алғаш рет осы Орталық Азияда Қазақстан күндері атты үрі халықаралық көрмені өткіздік. Бұл көрмеге біздің қазақстандық 100-ге жуық жоғары оқу орны қатысып, Бішкек, Ташкент, Душанбе қалаларында біз үлкен резонанстық деп айтсақ болады, осында көрмелерді өткіздік. Әрбір осы көрмені өткізуге барған жоғары оқу орындары шамамен 30-40 студентті өзінің әр мамандығы бойынша әңгімелесуден өткізіп, өзінің тізбесіне алып кетті. Біз ойлаймыз, осы жұмыстың нәтижесінде биылғы жылы біздің елімізге келіп жатқан студенттердің саны 100-200 емес, ол 500-600 мыңға дейін жетеді деп күтіп отырмыз. Екі жақты әріптестіктің арқасында студенттер қос дипломдық, академиялық, ұтқырлық бағдарламаларына қатыса алады. Осы себепті де халықаралық бағдарламалар орталығы маусымның 20-сы мен 24-ті күндері аралығында Астанада отандық және шетелдік жоғарғы оқу орындарының өкілдерін жинамақ. Мақсаты таныстыру, табыстыру. Нәтижесінде студенттер бір мезгілде екі елдің оқу орнында қатар оқып, қос дипломға ие бола алады. Жастарымыздың шетелді белді оқу орындарында тәлім алып, білімін шыңдағаны құптарлық дүние. Көзі ашылып, көкірек көзі оянса, нұр үстіне нұр әрине. Дәл осы жерде кереғар бір пікір бар. Шетелде оқып келгендердің бәрі алғыр білімді емес. Екінші жағынан, өз ішімізде тың іс бастап, игі жақсыға талпынғанның барлығына жат жұрттық білімнен сосындау бұйырмапты. Бастысы ниет болса керек. Бүгінге осы, сау болыңыздар.